Армысыздар, ханымдар мен мырзалар, менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Халқым өз алдында әлдеқайда биік. Бұл сөзді кезінде біздің атақты жерлесіміз академик Қаныш Сәтбаев айтқан. Осы Ұлыбританияға ғылыми симпозиумға немесе ғылыми конференцияға сондай бір жиналысқа барған ғой, ғалымдардың жиынына. Осы бойшаң болған, бойы биік болған елге көріністі бұлай. Бойы десе бойы бар, түр десе түрі бар. Келісті адам болған ғой кезінде. Сонда жаңағы Ұлыбританияда жүргенде жаңағы ғалымдармен араласып кеткен, сөйтіп бір ағылшынмен сөйтіп араласып сөйлесіп тұрғанда сол ағылшын мынандай сұрақ қойыпты: қазақтар сіз сияқты биік халық па деп. Сонда қанекеңнің айтқаны осы сөз: халқым өз алдында әлдеқайда биік деп. Сөйтіп шетелде жүріп намысымызды биік көтерген осындай. Менің алдымда ол үлкен аға ғой, әкелерімнен жасты былай айтқанда. Келер буындардың алдында енді ата болып келеді. Сондықтан сөйтіп осы ұлттық намысымызды биік көтеретін сондай азаматтарымыз болды. Солардың сөзін айтып сол бүкіл кеңес одағына осы кең танымал болды ғой өзінің білімділігімен. Жаңағы ғылыми туындылар көп жазған, және де төрт қаланың осы пайда болуына, дүниеге келуіне себепкер болған. Өйткені ғылыми тұжырымдама жазған ол қалалар: Екібастұз, Теміртау, Жезқазған және қазіргі сол кісінің атындағы Сәтбаев қаласы. Кезінде ол қаланы Никольск дейтін. Кейін осы кеңес одағы ыдырағаннан кейін Сәтбаев аты берілді сол қалаға. Сондай халқымыз бағалады ғой өзінің осындай атақты ұлын, осындай азаматын. Сондықтан бізге жаңағы қазақты биікке көтерген, қазақтың атын шығарған халықтан қайтып келді. Осымен сау болыңыздар ағайын.